Ал Францияның Ницца қаласының тұрғындары сот ғимарат алдында ереуіл өткізді. Олар Седрик Херу есімді фермерді қолдауға шыққан. 37 жастағы ер адам мигранттарға Франция-Италия шекарасын заңсыз асуға көмектескен үшін айтталып отыр. Негізі бұл оқиға былтыр болған. Шаруа Африкадан келген 50-ден астам босқынды өз көлігімен Италиядан Францияға жеткізіп салады. Артынша оларды бұрынғы жазғы лагерь аумағына жайғастырған. Ер адам негізінен кәмелетке толмағандарды тасымалдап, оларға риясыз көмек көрсеткенін айтады. Енді Седрик Херудің ісіне қатысты сот үкімі ақпанда шығуы тиіс. Кінәсі дәлелденсе, ол 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылып, 30 000 евро айыппұл төлеуге міндеттелуі мүмкін. Сонда заңның қиын жағдайға қалған жандарға қарсы болғаны ма? Егер солай болса, оны өзгерту керек. Заң қоғам игілік үшін қабылданып, адамдардың бір-бірімен тату тәтті өмір сүруіне көмектесуі тиіс. Бұл жағдай мені алаңдатып отыр. Біз тек еуропалықтарға ғана емес, зорлық-зомбылықтан әбден мезі болған босқындарға да қол үшін созуға тиіспіз. Мигранттарды бөліп жарғанымыз жарамайды.